Assalamu alaikum, kurmetti Talim TV arnasının körermenderi. Tikeli eferde mağızdı mesele bağdarlaması. Bugünkü bizden köteretin tahırımız balama kanday ölgümün, yani otbasıdağı bala tərbiyesindegi tahırıpka kenginen nazar audaramız. Endişe bizden studiyamızga gelgen konaqtarmen tanıstıra geteyik. Asılbek Boranbayolu, aktör. Hoş geldiniz ağa. Bizden studiyamızga Ulmeken Sendibek kızı psikolog. Bizden studiyamızga özlerimizde kasiyetli Ramazan ayında körgenimizge өте қатты қуаныштымыз. Бүгінгі мәселе енді ел боламын десең, бесігіңді түзе деп біздің қазақ бекерге айтпаған ғой. Шында тәрбие тал бесіктен басталады деп жатамыз. Қазақстан дейтін мемлекеттің өзі біз енді отан деп айтылғанымен негізі отанның өзі отбасынан басталды. Енді аға алғаш сұрақты бала тәрбиесіне байланысты өзіңізден бастасақ, шында қазақ әкеге қарап ұл өсер деп жатады. Әке көрген оқ жанар дейді. Шында осы бала қай кезден бастап әкеге еліктеп, әкеден үлгі ала бастайды. Дұрыс, біріншіден оразаларыңызға ол болсын. Алла тілеген тілектеріңізді, ниеттеріңізді қабыл қылғай. Енді қазақта бір жақсы сөз бар ғой, ұяда не көрсең, ұшқанда соны көресің дейді. Бұл сөздің астарында көптеген дүние жатыр деп ойлаймын мен негізі. Жалпы баланың мәдениетті болып өсуіне, инабатты болып өсуіне, иманды болып өсуіне, тәрбиелі болып өсуіне, жалпы текті болып өсуіне ең бірінші өзінің ұшқан ұясы бірінші себепкер. Ол яғни бала тәрбиені ең бірінші тал бесіктен деп жатырсың ғой жаңағыда. Бірінші ұшқан ұясынан көреді. Яғни тәрбиесіне ең бірінші жауапты адамдар ол бірінші ата-анасы. Барлық жауапкершілік ата-анасында деп ойлаймын. Сондықтан да кейбір кезде біздің ата-аналар жауапкершіліктен қашып жатады. Негізі бар жауапкершілік біз ата-анасында. Сондықтан да баланың тікелей болашағына, тікелей азамат болып өсуіне, адам болуына ең біріншіден ата-ана себепкер деп ойлаймын. Сондықтан да біз өзіміз қалай өстік. Мен өзім бес баланың әкесімін, Аллаға шүкір. Балаға отырып алып ақыл айтудың, балаға отырып алып әңгіме айтудың, балаға отырып алып миын жеп болмайтын нәрсені айта берудің қажеті жоқ. Сен біріншіден сен өзің баланың алдында сен үлгілі болуың керек. Сен өзің балаға мотивация болуың керек. Сен өзің біріншіден баланың алдында дұрыс жүруің керек, дұрыс сөйлеуің керек. Кәдімгідей адами қасиетпенен адамгершілік белгісінде жалпы өзің үлгі бола білуің керек сияқты менің ойымша. Мысалға біздің әкелеріміз, біз қалай өстік? Біз бала кезімізден әкемізден именіп өстік. Мысалы әкеміз бізге отырып алып сен андай бол, сен мынадай бол деп ешқашан біздің құлақ құрышымыз жеген жоқ. Біздің бала әкеміз өзінің жүріс тұрысыменен, өзінің ақылыменен, өзінің биіктігіменен, ақыл парасатыменен, өзінің адамгершілігіменен бізге үлгі болды. Біз дастарханның басында артық әңгіме айтпайтынбыз. Қазір де мен балаларыма сондай қағиданы ұстанамын. Дастарханның басында көп әңгіме айтпаңдар, бос сөз айтпаңдар, өсек айтпаңдар, өтірік айтпаңдар, болмайтын дүниені дастарханның басына алып келмеңдер. Бұл дастархан деген бір берекенің басы. Сондықтан да бұл жерде баланы сондай тәрбиеге, ұлды да қызды да солай өсіруге тәрбиелеп жатырмыз. Сондықтан да әкеміз маған әрқашан да үлгі болды. Әкеміздің өзі шынында айту керек ешқашан дастарханның басында өсек айтып отырғаны, не болмаса біреуді әңгімелеп, біреуді жамандап отырғаны, біреуді қаралып отырғаны мен ешқашан көрген емеспін. Жұмысына барады, жұмысынан келеді. Өзі жүрісімен, тұрысымен бізге әрқашан да үлгі болды. Әлі күнге дейін мысалға әкемізден именеміз. Әкемізге бір артық сөз айтуға шынын айту керек бата алмаймыз. Бұл әкенің менің ойымша мысы осылай болу керек. Бетімізден өктеп, ойбай деп азаннан кешке дейін сүйген де жоқ, еркелеткен де жоқ. Бірақ солай бола тұрса да оның балаға деген мейірімін, балаға деген жаңағы әкелік өзінің махаббатын біз сезінетінбіз. Көрдіңіз бе? Әрине айтады, өсек айтпаңдар дейді, өтірік айтпаңдар дейді, біреудің ала жібін аттамаңдар дейді, ешқашан да алдамаңдар дейді, ешқашан біреуді ұрмаңдар, біреуді соқпаңдар, ешқашан өздігіңмен барып біреуге тиіспеңдер деген сияқты сөздерді айтып отырады. Бірақ ең басты нәрсе менің ойымша сол. Біз баланың алдында біріншіден өз бойынан табылу керек. Өз бойымыздан бізге қарап өседі. Бала бізге қарап өседі. Мен темекі шексем, менің балам да темекі шегеді. Ол міндетті түрде солай болғанын көріп жүрміз ғой мысалға. Сондықтан да біз ондай нәрселерден аулақ болғанымыз дұрыс шығар. Тамаша. Енді жалпы ағамыз өзінің өмірінен де мысал келтіріп кетті. Шынында да әкем осылай істейтін еді, мен де демек отбасындағы осындай тәрбиені қалыптастыруға тырыстым деп жатыр. Шынында осы кейбір отбасылар айтып жатады, балама айтқанымды істеткім келеді, бірақ істемейді. Дегенмен
Баланын әкешчесинин мүнөз-кулку баланын боюнан табылып жатат. Осы орайда энди өзүңүз психологиялык тургудан жеткизсеңиз, неге бала айтканды истемейди, көргөндү жасайды? Өткөнү балада сондай бир касиет бар. Кырсыгуу деген мисалга, я керисинче жасайт. Мисалы балаңызга сиз канча жерден айтсаңыз да, сен дурус исте, булай исте, солай исте деп айтканыңыз менде ол онун көргөн жасайт. Өткөнү онун иште өзүндүк бир мени болот. Мисалы 3 жашынан баштап барлык балада мени калыптасат. Ол өзүнүн бир бирөөдүн башкарганын, меңзегенин каламайт да. Өзүнүн калауы менен жасаганды унатат. Эгер сиз балаңыздын өзүңүздү айтканын тыңдаганын каласаңыз, ол нерсени түшүндүрүү менен айтсаңыз болот. Ал эгер аны солай жаса деп айтатын болсаңыз, ол баладан дұрыс жауап күтө алмайсыз. Сол себепті міндетті түрде эгер балаңызбен байланыс орнатып, өзіңізді тыңдаганын каласаңыз, алдымен сол жағдайды түшүндүрүп, оған не үшін ол нерсе керектігін түшүндүрсеңіз, ол бала өзі шешім қабылдауы керек. Яғни ол кішкентайынан бастап біз енді көзімізге елемейміз ғой, мысалы әлі бала ғой деп, бірақ ол өзінің ішкі тұлғалық қасиеттерін дамыту үстінде. Сол себепті баланың өзінің де ой-пікірін біліп, сіздің пікіріңізді жамамалап айтқан дұрыс. Сол сәтте ғана балаңыз сіздің айтқаныңызды тыңдайды. Тамаша, түсімді жауап болды. Шынында да Абай атамыз айтады ғой, жаңа керемет айтып жатсыздар, үш түрлі адамнан мінез жұғады дейді. Ол ең бірінші жаңағы ата-анасынан екен, екінші ұстазынан және ортасынан дейді. Ең қызығы осылардың қайсысын қаттырақ жақын жақсы көрсе, жақынырақ болса, сол кісіден мінез жұғады екен. Шындағы осы балаға үлгі болу үшін ер азаматтың, жалпы әкенің бойында қандай қасиеттер табылуы керек? 4 қыз бір ұлым бар, Аллаға шүкір. Қазақ шешесін көріп қызын ал дейді, не болмаса әкесін көріп ұлын ал дейді. Мысалға енді қыз бала да ұл балаға да әке бірдей болу керек. Ең басты тәрбиені беретін әке, сонан кейін ана ғой. Былай қарап отырсаң кезіндегі, мысалға біздің заманымыздағы, біздің уақытымыздағы, біздің қазіргі жігіттер менен қыздар, үлкен ата ана, олар біздің шешелеріміз әкемізді хан қылып көрсететін. Әкеңнен сұра, әкең келе жатыр, әкең жұмыстан келе жатыр, тезірек тамақтарыңды ішіп алыңдар, әкелеріңе кедергі жасамаңдар деген сияқты талай нәрселерді бізді былай биік қылып көрсететін. Содан болса керек әлі күнге дейін біздің қанымызда, жүрегімізге сіңіп қалған. Әлі күнге дейін өзіміз елуге келсек те әлі күнге дейін әкеміздің алдында сөйлей алмаймыз. Көрдің ба? Әкенің мінезі, жаңа өзіңіз қойып отқан сұрақ, мінез. Сол мінезді қалыптастыратын үйдегі жарымыз ғой біздің, да жұбайларымыз, жаңағы балалардың анасы. Ал мен балаларыма айтамын, бұл балама айтамын, сен болашағың жарқын болу үшін сен міндетті түрде білімді болуың керек, білікті болуың керек. Сен біріншіден иманды болуың керек, сен біріншіден Алланы тануың керек, пайғамбарымызды тануың керек. Содан кейін барып адами тұрғыда сен өзің кәдімгідей болашағың үшін өзің жауаптысың. Сен елге қызмет жасауың керек, халыққа қызмет жасауың керек, мемлекетімізге қызмет жасауың керек деген ұғымдарды осы бастан әрине құлағына құйып отырамыз. Бала солай болып өсу керек, алдына мақсат қойғызып, сол мақсатқа жету жолында ең бірінші не керек? Білім керек. Білім болу үшін не керек? Оқу керек деген сияқты қағидалардың бәрін үйретеміз. Әрине мінез балаға, мысалға мен өзім көп сөйлемеймін. Мысалы сахнадағы сөйлегенім болмаса, өмірде тұйықтау адаммын да, ол мен айтамын, ер жігітке осындай мінез керек. Мен істің адамы болу керек, мысалы актер екенмін деп кез келген жерде сөйлей беретін болса, менің қадір қасиетім қала ма? Қалмайды ғой. Мен актер болсам, мен сахнада актермін. Мен өнерпаз болсам, сахнада өнерпазмын. Ал мен өмірде тіпті басқаша адам болуым мүмкін. Сондықтан да ер мінезділік болу керек. Айттың ба? Айтқаныңды істеу керек. Уәде бердің ба? Уәде Құдай сөзді. Сол уәдеңді сен орындауың керек деген сияқты адами ер жігітке жарасатын мінезділікке үйретеміз мысалға. Сондықтан да оны ол біздің бойымыздан бәрі көріп отырады. Бағана айтқан жоқпыз, ол үшін сен сөзің сондай болуың керек. Мен ондай болмаймын. Мен просто сөзбен сен адам бол, сен анау бол, сен мынау деп айтқанда не пайда дейсің, егер өзің ондай болмасаң? Ей папа, сен өзің ондай болып жатқан жоқсың ғой. Сен өзің өтірік алдайсың, біреуді өсек алдап жатсың десең, ол ер жігітке жарасатын мінез ба? Сондықтан да бәрібір түбінде айналып келгенде өзің баланың алдында
жауапты болуң керек қой. Ата-ананың беретін тәлім-тәрбиесін 100 мектепте бере алмайды деп жатады ғой. Сол сияқты, әрбір ата-ананың өзінің рөлі ерекше, көбінесе осы көптеп кездесіп жатады. Мысалы, баламды әкесінсіз тәрбиелеймін. Әкенің қажеті жоқ деген сәттер болады ем, саға осындай жағдайда мен осы пікірге келіспеймін, өйткені әкенің беретін тәрбиесі бөлек, ананың беретін тәрбиесі бөлек. Ана әрдайым баласына махаббат, мейірімділікті берсе, әке әділеттілікті береді балаға, соны үйретеді ем, саға ер азаматтылықты, ер жігіттілікті үйретеді. Сол сияқты ата-ана дегенде әкенің де ананың да орны ерекше. Сол үшін міндетті түрде осы әкенің деңгейін, әкенің беделін әрдайым үстем қойған дұрыс. Өйткені әкенің сөйлеген сөзі ол үнемі балаға бір мұра болып тұру керек. Өйткені көбінесе кездесіп жатады, мысалға ата-анасымен айырылысқан кезде, ата-ана айырылысқан кезде әйелі айтады, сенің әкең бізді тастап кетті. Бұл балаға басқа да бір негативті сенім береді. Әкесіне деген жеккөрінушілік. Негізі әкесі ол әйелді тастап кетті де, бірақ баласын тастаған жоқ. Әйелмен дұрыс қарым-қатынас орнатылған жоқ, баланы тастаған жоқ, әйелді тастады. Ал егер сол жерде ата-ана бір-бірімен жақсы қарым-қатынас ұстап, мысалға енді олар өздерінің проблемасы ғой, өздерінің мәселесі, оны балаға көшірудің қажеті жоқ. Сол сәтте бұл екеуміздің ғана мәселеміз, балаға көрсетпеу керекпіз. Сол сияқты балаға айту керек, мысалға, әкең мені тастап кетсе, сен тастаған жоқ, сені жақсы көреді. Осылай тәрбиелеген кезде бала өзін ертеңгі күні болашақта өзін бір сенімді, керекті сезінеді. Ал егер солай ата-ана, ана егер баласына сондай бір негативті установкалар беретін болса, мысалға әкең тастап кетті, әкеңе біз керек емеспіз, әкең осылай жасады, әкең басқа елге кетті деген сияқты айтатын болса, балада мынадай түсінік қалыптасады. Мен әкеме мүлдем керек емеспін, мен үнемі осындай құрбан рөлінде боламын деген сияқты өзінде бір түсініктер қалыптасады. Содан кейін ол балада әрі қарай даму үстінде тұлғалық даму қиындау болады. Сол үшін аналарға ескеру қажет осы дүние бар. Тамаша. Енді сонда аналар деп жатыс қой, кезінде мына соғыс кезінде де көптеген ер азаматтарымыз соғысқа аттанған кезде қазақтың аналары ол жаңағы балаларды тәрбиелеп шығарған екен. Тіпті әкесі жоқ балалар басқа замандарда болса да, көптеген тарихи деректерден, әдеби кітаптардан келтірілген деректерде бір шешен болса, ауылдағы би болса, соның қасына барып сөзге ұста болуды, немесе жаңағы қолынан бал тамған шебер болса, соның қасына барып өнер үйренуді жетектеп елдің азаматтарын қатарына қосып, әкесінен ала алмаған тәрбиені елдің бетке ұстар азаматтарының қасында жүріп сіңірткен екен. Яғни осы аналардың бұл да бір қадірі десек те болады. Аға, енді сіздің жаңағы айтып отқан әңгімеңізге қарасақ, көптеген тәрбиенің әкенің бойынан табылу керек қасиеттерді ананың бір қасиеттілігі арқылы, ананың ақылдылығы арқылы дарытқанын айтып өттіңіз. Шында да әкенің құндылығын көтерудегі және әке мен баланың арасындағы байланыстағы ананың орны жайлы айтып кетсеңіз. Дұрыс. Жалпы шаңырақтың, жалғыз отаудың, жалпы әулеттің негізі берекесі анада жатыр ғой. Барлығы тәрбиенің, берекенің бастауы анада ғой. Көрдіңіз ба? Ана деген көптеген жағдайда енді бала болғаннан кейін бала болып кейіргізді, іштері шала болып жатырады, бұзып болып жатады, бала болмаса не болмаса, енді балалығын жасайтын кездері болады. Сондай кезде әкесіне білдірмей, көп нәрсені білдірмей, өзара шешіп, әкесіне жеткізбей баланы сондай жағдайға жеткізетінде аналар. Сондықтан да ананың, мысалға біз анамызды қатты жақсы көреміз, анамызды қатты сыйлаймыз. Біз сырымызды айтсақ та бірінші әкемізге емес, бірінші анамызға барып айтамыз. Көрдіңіз бе, ананың жүрегі жұмсақ, ана деген әулие ғой, енді былай қарап отырсаңыз. Бар асылың, барың сенің. Сондықтан да ананың алатын орны тіпті бір бөлек. Енді көп әке жоқ кезде де мысалға бар ғой, талай әкесіз өскенде балалар бар. Сондай кезде жаңа өзіңіз айтпақшы, өзінің барлығын қолға алып, соның өзінде де әкең сенің сондай еді,
Әкең сенің бұндай еді, егер әкең тірі болғанда мысалға деп отырғаным ғой. Ол дәл осындай жағдайда әкең осылай жасар еді. Ай сенің әкең ақылды ғой. Осындай кезде баяғыда әкең былай істеп отырушы еді. Әкең былай жасаушы еді. Ай бірақ сол әкеңнің көп нәрсені үйренуің керек еді. Әкең азамат қой деп мысалға әке бәрібір соның арқасында әкенің рөлін өсіріп отырып балаға тәрбие береді. Тамаша аға бізге келген телефон қоңырауы бар екен. Құлақ салып жерсе, құрметті көрермен, қайырлы кеш. Siz tikeli eferde, siz sorağınızı koya veriniz. Koyayım degen sorağım, kazırgı zamanda aha. Balağa kanday tarbiye beruge ülgü bola alamız. Jastar retinde. Kazırgı zaman degen men oyumsa, endi jañağı bizdiñ aytıp otqanımız köbinese bayağı ötken ğasırdağı bir keremet tarbiyelerdi keltirip otır ғой, endi kazır akhbarattıq zamana, internetniñ telefon men telefonniñ özinin kanchama bılığı balanın sanasına äser etip jatır. Mümkin osı tusınan da bir keñes alqısı kelgen şar bul kişi. Osı şağında aşıp aytıp otsañızdar. Negizi kazır mınau äleumettik jeliler degen öte qıyın dünye bolıp ketti ғой, şınıñ aytıp kerek kazır. Bala emes bizdiñ özimiz kazır mı telefondan bas kötürmeytin bolduk ya. Bosay kalsak birden telefon qarayımız. Bul karıp otursan bir awru bul indet qoy bul kazır zamanımızga kelip atqan. Sonduktan da osunday kezde jalpı balanğa tärbiye berudiñ öte qıyınnıñ qıyını. Bunday kezde şınıñ aytıp kerek atana köp köñil bölü kerek balağa. Kazır mınanday jağdayda bar da Quday saqtasın. Atası men anası bar, bala bar. Bırak bala tir jetimdiñ küyün kişetti. Akesi taŋertensin ketet, keşkisin bir kelet, sürünüp qalınıp keletti tamağıñ şol bütte. Çeşesti jumıstan kelet, ol da keşkisin keletti balağa waqıt bolmaydı. Anau mınau jaŋ jumıstar bar, üydiñ tirligi bar, bala ol da qalat bala internette jaŋ telefondan alat. Motivasiyany telefondan alat. Barlıq kerek jaraqtarın bärin telefondan izdep, basqa birüdiñ aqılın tıŋdap ketet. Sorpası kaynamaytın, вообще bizge kelmeytin basqa bir dünyelerdi qarap ketetin misalga. Sonuqtan da bunday kezde balağa köp köñil bölü kerek sıyaqtı. Balanın jağdayına kire bilu kerek ta, waqıt tabu kerek ta. Balanın jağdayına kire bilu kerek. Mindet türde jetisine bir ret, eki ret bolsın balalardıñ barlığına köñil bolıp kadimgidey taza bağa şıgıp, ne bolmasa qıdırtıp, ne bolmasa bir restoranğa, ne bolmasa bir jerde tamaq ışıp oturıp, болмаса балалар менен ойнап күліп деген сияқты үйдің ішінде де біраз ойындар ойнап деген сияқты сондай нәрселерге көңіл бөліп болмаса қазіргі заманда өте қиын баланың тәрбиесіне. Сондықтан да мен ойлаймын балаға көп көңіл бөлу, көп мейірімді төгуіміз керек та, көп. Сонда ғана бала өзінің керек екенін, өзінің бала екенін, ата-анам бар екен ғой деген нәрсені ешқашан ұмытпайды да, ол мейірімге бөленіп өседі. Сондықтан да қолымыздан келгенше сол көп көңіл бөлген дұрыс шығар деп ойлаймын мен өзім. Тамаша аға. Шында енді ағамыз керемет мәселені қозғап кетті. Қазір бұрын балаларға соска керек десе, қазір сотка береміз деп, жұбатамыз деп қазіргі заманның мәтелдерінде шығарып жатыр. Жыласа қоя саласың қазір. Жыласа қоя салады, бала да ақылды қазір. Енді шында осы телефонның орнын неге әкенің, әке мен ата-ананың орнын телефон алмастырып кетті қазіргі заманда? Осы тұрғы өйткені бала жылаған кезде, бала бір нәрсені сұраған кезде, мазасызданған кезде баланы тыныштандырудың орнына барып сөйлесіп, оның қандай сезімде тұрғанын сұраудың орнына, мысалға құшақтаудың орнына кішкентай бір 2 жасар бала болса, иә, мысалға оның не туралы айтқысы келіп тұрғанын естімей, өздері сол телефон беріп, смартфонға үйретеді деген ойдамын. Өйткені бала ешқашан енді ол туыла сала смартфонның не екенін біліп олай өспейді ғой. Уақыты жоқ, ата-ананың уақыты жоқ. Мен басқа жұмыстарымды жасап алайын, сен отыра тұр дейді де, қойып кетеді. Иә, жыламасаң болды, өзіңмен өзің алданып отыра бер деп. Міне осыдан басталады. Содан кейін келеді де шағымдар айтып бастайды. Мысалға балам соткаға құмар, күні бойы смартфон қарап отырады деп. Сол себепті негізі заман деп жатыр ғой жаңа, қазіргі заманның балаларын қалай тәрбиелейміз деп. Бұл жерде заман ол 21-ші ғасыр, 20-шы ғасыр деп бөлінбейді. Тәрбие бір, ол өзіңізге байланысты. Мысалға әр адам өзінің балада бала кезінде қандай тәрбие алып өсті, соны береді. Ол
ұрпақтан ұрпаққа беріледі, бірақ не дегенмен адам өзін тәрбиелейтін болса, мысалға, күнделікті кітап оқитын болса, кітап оқып отырған әкесін көрген бала жанына барып ол да кітап оқығысы келеді мысалға. Тіпті өздеріңіз көріп жатасыздар ғой, намаз оқыған балаға әкеге барып намаз оқып жатқан баланы көресіздер мысалға, иә, қайталап жатады. Дәл сол сияқты. Егер сіз балаңызды тәрбиелегіңіз келсе, алдымен өзіңізді тәрбиелеп алыңыз. Бала сіз тек қана бақылайтын болады. Солға балам бір күні маған жүгіріп келіпті, болып. Әке, біздің анау кезіндегі билеріміз, біздің шешендеріміз, біздің батырларымыз көп болған екен ғой, мықты болған екен ғой. Абылай, жаңағы Кенесары, оның алдындағы жаңағы хандар, Шыңғыс ханнан бастап жаңағы Жәнібек, керейлердің бәрін енді сабақтан өткен болу керек. Сондай бір немен келіпті да қызығып. Мықты болған екенбіз ғой біз деген осындай осындай деп жаңағы бір сондай бір жаңағыдай бір тауды қопаратындай бір сезіммен келді үйге жаңағы батырлар құсап жаңағыдай бір жақсы сабақ өткен болу керек. Сосын мен айттым, балам дедім, сен оның барлығын интернеттен қарап не істейсің? Сен қарама, ол үшін сен көшпенділер кітабын оқышы деймін да мен әдейі көшпенділердің мен өзім бір екі рет қайталап оқып шықтым. Осы жерде сенің жаңағы қойған сұрақтарыңның барлығына жауаптар бар. Біздің батырлар деген осындай болған, көрдің бе? Кезіндегі Абылай ханның қасындағы Бұқар жырау, не болмаса Жәнібек пен Керей қалай ел болды, қай ғасырда қалай ел болды, олар қалай бір бірімен жаңағы тату болды, жаңағы соның арқасында ел болдық жаңағы деген сияқты нәрселерді қызықтырып келіп жаңағы өзі кітапты қалай оқығанын білмей қалды мысалға. Енді толығымен оқып болмаса да өтірік айтпай ақ қояйын, басын бастады. Сөйтіп басын бастап мен айтамын, кино көргендей боласың деп. Ана балаға сондай подход керек та енді, қызықтыру арқылы. Кітап оқыта алмайсың ғой қазіргі заманда. Кітап оқыта алмайсың. Ал біз кітап оқысақ рахаттанамыз, тынышталамыз, миды тынышталады, жүрегің тыныштық табады, рахаттанасың мысалға. Сол сияқты Құран оқығанда да мен қызықтырып отырамын да мысалға. Алла тағала мына жерде осылай айтқан екен, кезінде былай болған екен десе, соны дастарханның басында үйіп тыңдайды мысалға. Мен айтамын, Құран оқыңдар, хадис оқыңдар деп жаңағыдай. Сондай бір нәрсемен келмесең қазіргі балаларға, енді мынау қарындасым да психолог қой, біледі ғой. Оны қазір өздігіменен кітап алып оқитын балалар бар шығар, но бірер жасаған ғой енді шынын айтқанда. Сондықтан да телефоннан гөрі кітап дұрыс қой. Бірінші қадамды ата ана баласына өзі жасау керек. Иә, содан кейін жаңағы кітап оқыған кезде ағамыз сияқты талқылап бірге. Талқылаған кезде баланың қызығушылығы да артады, әкесіне деген бір жауапкершілік артады. Жаңағы әкем сұрап қалады ау, осы жерін айтса қызық болады ғой деген сияқты. Менің әйелім де айтады мысалға, сен кітап оқып отырсың ғой қазір, соны оқығаныңды сол балаларға айтып берсейші дастарханның басында. Біріншіден өзің миыңда сақталады, екіншіден біз де біліп отырайық. Көрдіңіз ба, сондай нәрсе жақсы да. Бір кітапты оқып отырып кешкісін соны дастархан басында мынадай кітап оқыдым, мынадай уақиға екен, мынадай жайлы екен деп тақырыбын айтып отырсаңыз, мен айтамын көрермендерге де қазір керек шығар деп ойлаймын осы ақпараттың барлығы. Мүмкін бізден үлгі алып солай жасайтын шығар деген ойдамыз. Кітапқа негізі ден қою керек қой, телефоннан енді шала білім қойылды. Жалпы кітап деген ғұмырдың азығы дейді ғой, кез келген адам өмірінің азығы. Кейбір адамдардың өмірден өткен тәжірибесі арқылы, кітап оқу арқылы кейбір жасалған қателіктерді адамдар жасамауы мүмкін. Шынында да қазіргі заманға керекті керемет дүниелерді айтып өттіңіздер. Енді біздің әке мен баланың тақырыбы ғой, енді шынында да мына кейбір әкелер енді қартаяды, ол да жаңағы өзіңіз айтқандай тәрбие береді. Кейбір адамдар тәрбиеге баса назар аудармай қоюы мүмкін. Шында өскен кезде балам сыйламайды деп жатады. Өскен кезде баласы ер жеткен кезде әкесіне деген құрметі артып тұру үшін әке балаға жас кезде қандай өнеге көрсету керек, қандай қарым қатынаста болу керек? Ол үшін баланың екеуінің арақатынасы сол әу бастан бала кезінен бастап қалыптасу керек. Өйткені жаңағы 15-17 жас өтпелі кезінде енді бала өзін танып ортаға бейімделіп келе жатқан кезде әкесі тәйт деп ол кезде айтатын болса мысалға, балада агрессия пайда болады. Сол үшін балалық осы бір тіпті 3 жас, 4 жас, тіпті 1 жасынан бастап балаға деген мейірімділігін көрсету керек, әкелік мейірімділігін. Оның қорғаны бола алатынын, оны әрдайым қолдайтынын, тыңдайтынын, осының барлығын рет-ретімен этап-этаппен жүргізсе, кезең-кезеңмен жүретін болса, балада әкеге деген
рахмет пайда болады. Әкеге деген бір мейірімділік, махаббат пайда болады. Өйткені әке мен баланың арасында да керемет махаббат болады. Бұл баланың әкеге деген дауыс көтермеуіне, оған қарсы шықпауына, оның бірге қарым-қатынасын дұрыстауына көп ықпал етеді. Сол себепті баламен егер сіз жақсы қарым-қатынас жасағыңыз келсе, әу бастан ойланғаныңыз дұрыс. Баланың өзіңізге керек екендігін, қымбат екендігін сол бала кезінен бастаған дұрыс. Бұл жерде әйел адамның да бағана сөзімізді айтқандай рөлі өте күшті болу керек деп шынымен де. Мүмкін әкенің қолы тимеуі де мүмкін. Ол бала шағаны асырау керек, ол отбасын ойлау керек. Түздің адам, ол әулетті ойлау мүмкін. Туысқан, туған деген бар сияқты мысалға. Сонда кезде мысалға мен қазір есім алып отырмын да, әкемізді, шешемізді айтып отырады мысалға, ей, әкең қазір жұмыстан шаршап келеді, әкеңнен де ренжітпесеңдерші, әкең ашуланса білесің ғой не болатынын деген сияқты мәселелермен де қарап отырсам, әкем маған соншалықты бір қатты бір отырып алып, маңдайымнан сүйіп, бетімнен сүйіп, ой айналайын, сол ой күнім, сол ой айым, сол деп бетімнен сүйіп еркелеткен емес. Бірақ әкенің мысы деген қандай деймін да. Әкенің әрбір айтқан сөзі көп сөйлемейді, бір сөз айтты ма, сен оны міндетті түрде орындауың керек. Осы деңгейге алып келген сол біздің шешелеріміз ғой. Шешелеріміз. Әкенің айтқанын істе. Сонда қарап отырсаңыз, жа қарындасымды айтқанда әкені бірінші орынға қою керек деген мәселе ғой, ғой келіп тұрсаңыз. Сондықтан да осы тәрбиеге жететін нәрсе жоқ. Біз ананы айтайық, мынаны айтайық. Ол бұл жерде әйел адам ақылды болу керек. Негізгі формуланың бірін көрсеттіңіз ау. Әйел адам ақылды болу керек. Содан кейін жаңа ағамыз айтып жатыр ғой, ер әкені көрген кезде бір сескеніп тұрамыз деп, иә, мысалға мысы басып тұрады деп. Мен ойлаймын, егер әке олай болмаса, мысалға айтады ғой, ер жігіттің басынан нелер өтіп өтпейді, не кетпейді деп, иә, мысалға неше түрлі қиын сәттер мысалы ер адамның басынан өтуі мүмкін. Сондай жағдайларда егер оны бір күнде өбектеп, анасы мейірімділікке бөлеп жаңағыдай қыз сияқты тәрбиелейтін болса, ол ондай қиындықтарға қалай төтеп бере алады? Сол сияқты ер азамат болғаннан кейін әкесі сол жолдарды өтіп кеткеннен кейін баласына да сондай бір қажырлы, қайратты болу үшін солай тәлім тәрбие береді деген ойдамын. Баяғыда бір вечерге бару үшін 3 күн дайындаламыз, әкемізден сұраймыз. Үй деген тап таза, ағаштарды жарып қоямыз, бүкіл жұмыстарды атқарып ол и то 2 күн тағы да ойланып, оны через жаңа өзіңнің шешең арқылы келіп, әкеміз қарап, мынаған не болды деген біліп тұр ғой сенің сұранатынды. Әй, ана бала вечерге барсын ба, или отыра берсін ба? Онда да нақты айтпайды. Иә, онда да деп қояды жаңа. Жұмыстың бәрін істеді ғой, барсын. Одан асқа мереке жоқ оны. Сен аспанға бірінші май, кәдімгі 9-шы май парадта жүрген сияқты. Қазір мысалға біз де солай үйретеміз. Мысалы қыздарым бір жерге бара жатса сұрайды міндетті түрде, бірінші менен сұрайды. Ол шешесі үйретіп қойып отыр ғой ондай енді. Ол дұрыс осындай нәрсе. Әйтпесе мен өзімді деп кетіп қала беретін, ол отбасының берекесі бола ма? Болмайды ғой. Сондықтан да бәрібір баяғы біздің сол тәрбиеге жетпейтін сияқты, содан үлгі алып келе жатырмыз ғой әлі күнге дейін. Негізі өзіміздің қазақ тәрбиеміз, руханиятымыз қашанда жаңғырып тұра берсе, онда бала тәрбиесі де ұлттың келешегі де бекем болады деген үміттеміз. Шынында бізге енді ана әлеуметтік желілерінде сұрақтар келіп отыр, соның біреуіне тоқтала кетейік. Қазіргі бір өзекті тақырыптардың бірі екен, баланы садикке берген дұрыс па, әлде өзің үйреткен абзал ма? Өз балаңа уақыт таппай садикке беріп отырғанда садиктегі айдаладағы адам балаңа дұрыс қарай ма, қарамай ма деген ой менде. Қаскелең қаласынан дейді. Енді оның барлығы тұрмысқа байланысты дүние ғой. Енді сен өзің жұмыс жасайсың, әйелің жұмыс жасайды, енді баланы қайда тастайсың, садикке бересің. Садикте жаман емес қой, қазіргі заманның ағымы, қазіргі уақыттың ағымы. Мектепке қалай бермейсің? Мектепте сен өзің білім бермейсің ғой. Ой, өзің берейін деп үйде қамап отырсың не болады ол? Иә. Ода тұр. Өз бір балабақшаңда өзің бір керемет қасиет. Көппен араласады, көпті көреді. Ойнайды бала, ой өзгереді. Дүние таным өзгереді. Фантазия оянады деген сияқты. Білмеймін, психолог келетін шығар мен. Мектептің де өзінің қызықшылықтары бар мысалға. Иә. Жеке кеңеске келіп жатады ғой жаңа әйелдер балаларын осы атанам үйдегі енесін айтады ғой, ата енем қарсы менің балабақшаға бергенімді. Енді біреулер үнемдейтін шығар мүмкін, иә, жағдайына қарай.
Енді өзіміз бағамыз деп айтады. Негізі жақсы үйретеді, енем деп айтып жатады. Бірақ енді бала өскеннен кейін осы 2,5 жастан бастап беріп жатады көбісі. 3 жастан басталады ғой негізі, 2,5 3-тен де бола береді. Бала қоғамға үйрену керек. Бала енді қоғамда өзінің орнын алу керек. Өзінің ішкі жаңағыдай қабілеттерін ашу керек, потенциалдарын ашу керек. Дүние танымы дейді. Иә, дүние танымын кеңейту керек. Енді ол күні бойы әжесінің жанында отырса, анасының жанында отырса, ол бала қарайып қалады ғой. Әлі дамымай жатып, әлі есеймей жатып. Содан кейін ол бала ойнамайды ма мысалға, балалармен сөйлеспейді ме, білім алады мысалға, тіпті санауды үйретеді ол жерде. Бала бақшада жаңағыдай басқа адам қалай тәрбие береді деген түсінікке мен қарсымын, өйткені ол жерде няня емес қой жаңағыдай. Ол жерде кәдімгі білімі бар жаңағы тәрбиешілер, олар деген кәдімгідей өзі. Дегенмен ата-ана жаңағы тәрбиешімен тығыз байланыс орнатып тұрған дұрыс екен. Әрине, тығыз орнатады ғой. Содан кейін енді былай қарағанда енді әжесінің жанында болатын болса, әжесі күнделікті мысалы енді үлкен жастағы әже болса, ол құдай тамаққа барады. Енді баласын алып жүрмейді ғой ол жерде. Бала енді оның неше түрлі әңгімелерді естігеннен ол барып садикке барып, балабақшаға барып өзінің сабағын оқып дамығаны дұрыс қой. Сол кезекте мына бірінші сыныпқа барған кезде ол қиындық туады мысалға. Баласы жаңағы садикке барып балабақшадан өткен балаға қарағанда бармай қалған, балабақшаға бармаған балаларда кішкене төмендеу болады мысалға үлгерімі. Сол жағында ескерген дұрыс. Өте дұрыс айтты. Психологқа бәрін біліп отыр ғой, қандай тура айтты. Тамаша. Енді тағы бір сұрақ былай деп келген екен. Баламыз әкесін өте қатты жақсы көреді. Мені олай жақсы көрмейді. Кейде өзім қызғанып кетемін. Баланың солай болғаны жақсы ма дейді. Енді ол былай ма, мамасы ұрсады, мамасы шапалақпен ұрып жіберуі мүмкін. Не болмаса айқайлап жібереді. Енді мама ғой ол деген. Мама, маманың ол айқайлаған, ұрысқан сен көңілің алмайсың. Ал әкең ұрысып көрсінші, сен екі күн сөйлесіп жүресің оны. Ал әке барынша еркелетеді. Мысалға мен өзім қыздарымды мен еркеледім. Мен қызымның айтқанын істеймін. Мысалы өзім кішкентай кенже қызым бар. Ол не айтады? Аузынан не сөз шықты, соның барлығын істеймін. Соңғы рет әрине ол папасын жақсы көріп тұрады. Бұл қыдыр тағамын өзіміз кетіп қаламыз мысалға. Мороженое алып бер дейді, тәтті алып бер дейді, ананы алып бер дейді. Ал оның шешесінің бәрін жаңағыдай нағып отырады, шектеп отырады. Саған тәтті болмайды, саған аллергия шығуы мүмкін, саған анау болмайды, ол бүйтуі мүмкін деген сияқты. Ал ол әке ондайға қарамайды. Сондықтан да ол жаңағыдай нәрсе ғой, бәрібір ол шешеден асқан дүние жоқ қой былай қарап отырсаң. Енес тепкен құлының еті ауырмайды дейді ғой қазақта. Керемет сөздер бар ғой. Сонда енді жаңағы бала енді сонда бала бақшаға беруді жаңағы мектепте оқысын делік, бірақ өтпелі кезеңнен кезілген жеткінше өтеді. Сонда осы өтпелі кезеңде жаңағы баланың өтпелі кезеңінде ата-ананың түсінуі қаншалықты маңызды? Ата-ана өзінде өзі де өтпелі кезеңнен өтті мысалы қандай да уақыттар. Сол себепті балаға түсіністік таныту керек. Мүмкін ол қандай да бір сезімдер, қандай да бір шешілмей жатқан түйіндер бар шығар. Оны жай ғана ашық сөйлесу керек. Мен түсінемін, көбінесе айтады, балам маған ашылмайды ғой, менімен сөйлеспейді, мен онымен балансқа түсіп келеді, бірақ түсе алмаймын. Оны да өзінен іздеп көру керек. Мен қай жерде дұрыс жасамадым? Балам неліктен маған көбірек сөйлеспей кетті менімен? Неліктен екеуміз байланысқа түсе алмай жатырмыз? Іздену керек, сосын балаға мүмкіндік беру керек. Мүмкін балаға деген жаңағы байланысқа түсу үшін бір қолдау сөздер, сені түсінемін, сенің әр айтқан сөзің маңызды, саған көмектескім келеді деп. Ал егер баланың өміріне араласып, сен былай істе, сен осылай істесең дұрыс болады, ондай кезде бала теріс айналады. Сол себепті үнемі қолдаушы сөздерді айтқан ата-ана үшін өте ұтымды. Қазір менің балам тура осындай шақта тұр да, мектеп бітірейін деп жатыр да. 4-ші баламыз. Ол как раз осындай шақта тұр қазір. Бірде үйден көңілсіз келеді, бірде көңілді болып келеді. Көңілсіз келген кезде шешесі айтады, анаған не болған дейді. Мен айтамын, балам шақырып алды, мен еркекше сөйлесем, не болды? Біреумен ұрыстың ба, керістің ба, сөзге келіп қалдың ба? Или қандай проблема сенде? Или ақша болмай жатыр ма, или бір жерге барғың келіп тұр, ақшаң жетпей жатыр ма, сұра алмай жатсың ба деген сияқты мәселелердің бәрін тәптіштеп сұрап алады. Ашық отырып сөйлесесіз. Сосын шешесі де оған жаңағыдай ақша сұраса береді. Өйткені ешкімнен сұрамасыншы дейді да. Ешкімнен қарыз алмасын. Бала ешкімге тәуелді болмасын, ешкімге мұқтаж болып қалмасын.
o керектің бәрін біз беруіміз керек дейді де. Ол бәрі ретсіз бере бермейді, мысалға дегенім. Сондықтан да мен баламен отырып алып ондай жағдайда сөйлесемін. Кейбірде батырып та айтатын кездері болады. Немене сен? Не сондай нәрсеге боласың, сен осындай сынып қалдың ба сен? Сен жігіт емессің ба? Сен азамат емессің ба? Сен қазір бұндай жағдайға сынып алсаң, ертең өскесін мектеп бітіргесін не боласың? Ертең алдында әлі талай қиыншылық болады. Талай адамдар кездеседі. Солардың бәріне сен осылай сына беретін болсаң, сен ертең қандай азамат боласың? Сен еліңе, халқыңа, мемлекетіңе қандай пайда келтіресің сен? Деген сияқты мәселелерді қатты айтып қойғанды айтамыз мысалға. Ол бала жігерленеді одан. Сосын басқаша болып кетеді баратын жағына мысалға. Менімше ол шай бүйтіп отыра беруге болады, бірақ еркекше сөйлескенде дұрыс қой. Ез жігітке енді әкенің мықтылығы осындай тұста байқалып тұрады ғой. Баяғыда біз мектептен жылап келетін болса, әкеміз өзімізді керісінше мысалға қатты айтып сайтын. Не? Деп айқайлап, бір ақ ауыз сөз. Жігіт емессің бе? Өй, сен деп ұрғанжықсың ба немене? Болды, сол сөз жетіп жатыр, бітті. Ал одан асқан енді ол соққы жоқ қой қарап отырсаңыз. Бұл былайша айтқанда жауапкершілікке тәрбиелеу ғой баланы. Өйткені көбінесе байқап жатамыз, аналар әке мен ана мысалға көбінесе жаңағы аса қамқорлықпен өсіреді де балаларын, барлық мәселелерін шешіп бергісі келеді. Әр уақыт не болса да бір ұсақ түйекке бола мазасызданады баласы үшін. Оның барлығы баланың өзінің бір өз бетінше өмір сүруіне мүмкіндік бермейді. Сол үшін қазірден бастап, балалық сәтінен бастап баланың өзінің ісіне жауап беруге, жауапкершілікті алуға, өз мойнына алуға итермелеп көмектесіп отыру керек. Сонда ғана бала ертеңгі күні өзінің өміріне жауапкершілік алып, ата-анасына қандай да бір жүкті артпай, өмір менікі, оны дұрыс жасауым керек деген сияқты бір түсінік қалыптасады. Ал егер ата-анасы үнемі жаңағыдай қолдауы бір бөлек, бірақ жаңағыдай үнемі жаңағы жанында жүріп, қолынан ұстап жүретін болса, ол да қиын болады. Ол да қиын. Соған үйреніп кетеді. Үйреніп кетеді. Тамаша. Ер жігіт шынында жаспен емес, жауапкершілікпен өседі дейді ғой. Әкесінің кейде істе деген тапсырмаларын орындап та баланың жауапкершілігі артып, өзіне жүктелген міндеттерді орындау арқылы сенімділігі артып, ертең үлкен өмірге қадам басқанда да ешқандай қиындықсыз өтіп кетеді. Шында мына енді біздің әлеуметтік желіден де сіздерге көптен көп алғыс айтып жатыр, керемет эфир болып жатыр деп жатыр, қонақтарға алғысын білдіріп жатыр. Және мынандай сұрақ келген екен. 5 жастағы қызым кейде ата әжесіне еркелеп, мені тыңдамайды, не істеуге болады дейді. Еркелік қой 5 жастағы. Мен өзім шалдың баласымын. Атаның баласы, мен атаның баласы болып өстім. Енді менің еркелігім сұмдық енді ол десіпейтін. Ол мен бала кезімде, ол бала кезіміз кәдімгі 13 класс бітіргенге дейін мен кәдімгідей шалдың баласы болып. Ақ дегенім алғыс, қара дегенім кәдімгідей, Құдай сақтасын, кәдімгі еркек болып өстім. Бұл бірақ ақыл кіргеннен кейін, бәрібір сен жаңағыдай әкенің тәрбиесін көресің ғой, қанша жерден шалдың баласы болдым дегенменен де бәрібір әкең қасыңда жоқ, әкенің тәрбиесін көресің. Бірақ бәрібір әке шешеңді жақсы көресің ғой енді. Әке шешеңнен асқан кім бар? Мысалға сондықтан да ол еркелік қой, 5 жастағы еркелік. Ата әжесінің жалпы тәрбиесі балаға деген қаншалықты бір маңызды? Ата әжесінің тәрбиесін көріп өскен балалар негізі жаман болмайды ғой. Мейірімді болады. Мейірімді көреген болады, үнемі байқалып жатады. Бірақ сонда да ата-ананың тәрбиесі маңыздырақ. Өйткені әкесі кім, анасы кім біліп отыру керек. Көбінесе байқап жатамыз ғой енді бізде. Баланы ерте кезінде ата-әжесіне беретін сәттер. Ол жағы да бар. Сол үшін ата-әжені тыңдап өскенге жетпейді әрине, бірақ сонда да әрдайым жаңағыдай екі жақты тепе-теңдік ұсталу керек, баланс болу керек. Қандай бір нелерді көрдім мен, мысалға бір көп жүреміз ғой, ел аралаймыз, жер аралаймыз, мысалы гастрольдік сапарлармен шығамыз. Сол кезде бір жаңағы апамыздың айтқанына қалдым, мына бала менің балам, жаңағы өзінің немересі ғой енді, өз бауырына басқан. Соны айтады, қой мына баланы әке шешесіне бермесең болмайды енді дейді. Мен қашанғы тұрамын дейді, мен ертең бір нәрсе болып қалсам, Құдай сақтасын, ертең мына әке шешесін тыңдамауым мүмкін.
әптен ерке болып кетті мынау. Бала әке-шешесін білу керек, әке-шешесін тәрбиесін алу керек. Мынау әке-шешесін жаңа атын атап кетеді ғой мысалға. Атын мен атап кетеді. Ойбай мынау қазір мен аман тұрған кезде осы әке-шешесіне тапсырып, әке-шеше деп айтқызып, сөйтіп кетпесем болмайды деп отқан есімде әлі. Көрдіңіз бе? Ондай жағдай да бар мысалға. Иә, маған психологиялық көмекке жүгінетін қыз. Әке-шешен біліп отыру керек бәрібір. Қыздар мен балалардың жолығатын кезі мысалға сол сонау әу бастан балаларды жаңағыдай ата-әжесіне берген кезде мысалға енді жаман айтпай жақсы жоқ жаңағы жаңағыдай қыздардың кішкентай қыздардың 9-шы сыныпқа жеткенде жаңағы жоғалтып жатады ғой ата-әжесін мысалға сол кезде өте ауыр психологиялық жарақат алады содан кейін жаңағы өзінің семьясына барады ғой өзінің отбасына ата-анасына барған кезде ол жердегі бауырлары мысалға ата-анасының махаббатына бөленіп өседі ал ол бала мысалға ол ата-әжесінің махаббатына бөленіп өскен бала ол жерде енді расымен де ішінара бір қақтығыстар болады бала өзін қабылдай алмайды ата-анасын қабылдай алмайды өте ауыр жағдай әрине оны әрі қарай жұмыс жасап психологиялық жұмыстан кейін ғана ретке келіп жатады әу баста жақсы әрине ата-әженің тәрбиесі бірақ осы жақтарында ескерген дұрыс дер уақытында ата-анаға тапсыру керек ата-анаға тапсыру керек мен өзім солай өстім мысалға сондықтан да өте қиын ол дер уақытында ата-анаға тапсырмаса ол бала ертең атасы мен әжесінің көзі кеткеннен кейін депрессияға ұшырап кетеді. Менің атам болған. Мен мысалы өзім бірінші рет жылағаным есімде. Менің атам өмірден өтіп еді, сендер маған жаңағыдай қарамадыңдар, жылатып жатсыңдар деген сияқты мысалға. Сол 7-ші кластарда ма сондай мысалға. Баламыз ғой 7-ші класс дегенде қарап отырсың. Сол кезде шешеміз қолыма алып бірден жаңағыдай тәрбиеге көндірді ғой. Енді әкеміздің тәрбиесін бәрібір көресің ғой жаңағыдай иә әрине сондай енді осы тұста әке мен баланың арасындағы сырласудың жаңа әңгімелесудің маңыздылығы жайлы тоқталып өтсеңіздер өйткені қазіргі кезде осы диалог жетіспейтін секілді көптеген әлеуметтік сұрақтан келіп отырған сұрақтардың да бірі көпшілігі дерлік осы мәселені айтып жатады әке мен баланың әңгімесі бұл бір кінәлау емес бір біріне сыни пікір айту емес бір достық қарым қатынаста болу керек деп ойлаймын үнемі жанашырлық болады ғой достық болғанда да жанашырлық баласына қолдау көрсету өйткені көбінесе естіп жатамыз жаңағыдай балалар келіп жатады ғой кеңеске менің әкем сен өзіңе сенбейсің сенің қолыңнан түк келмейді деп өсірген балаларда іштей әкеге деген реніш агрессия қалады иә осындай жағдайлар болмас үшін үнемі баланы қолдап отыру керек та бірақ жаңағыдай қателіктер жасамауының алдын алу үшін бір өзінің бір ескертулерін айтып үстіртін айтқан дұрыс өйткені бала ол бәрібір ер бала болғанымен де оның да жүрегі бар оның да жаны бар иә сол үшін балаға деген мейірімділігін басқаша түрде яғни оның мықты болуын қалайды бірақ оны да жеткізе білу керек сол үшін үнемі қолдау көрсеткен балада расымен де болашағында өте жарқын болатыны анық сол үшін үнемі осындай бір ауыр сөздер немесе бір кемсіту сөздер айтпаған дұрыс деп ойлаймын әр баланың кейде мінез құлқына да байланысты дейді ғой шынында кезінде мына ата бабамыз өте бұзық балаларды қой бақтырып кішкене жуасыта деген ал момын балаларды атқа міндіріп мінезін шығара деген сонда сол секілді әр ұл мен әр өзінің перзентімен ерекше қарым қатынаста болған біздің қазақ дана халық қой шынында да енді шынында біздің бағдарламамызда өзінің мәресіне жақындап қалған екен қаншама көрермендер әлеуметтік желі арқылы өздеріңізге алғысын білдіріп жатыр енді қызып жатыр еді қой бітіріп қалдым уақыт деген солай зымырап өтіп бара жатыр аға енді жақсыменен өткізген жарты сағат жаманның өтіп кеткен ғұмырындай демекші қаншама кісілерге бір керемет кеңестер айттыңыздар рахмет сіздерге сонда да бір қысқа нұсқа өздеріңіздің осы бала тәрбиесіндегі негізгі құндылықтар жайлы ойларыңызды бір қорытындылап өтсеңіздер дұрыс жаңа қарындасымның сөзінен кейін тағы да бір ой туындап жатыр негізі шынымен де баланы кемсітуге болмайды ананың баласы сенің саған қарағанда ананың баласы жақсы саған қарағанда ана баланы көрдің ба анау жасап жүр деген сияқты мысалдарды келтіруге болмайды жұрттың баласы дегенді қою керек иә жұрттың баласы деген нәрсені қою керек керісінше қолыңнан келіп жатса сенің мен болашағыңа сенемін сен азаматсың сен үлкенде бай боласың не болмаса сен үлкен кезде үлкен азамат боласың деп баланы тәрбиелейтін болсаң шынымен де
ол үлкен жетістікке жетеді. Мысалға менің балам спортпен шұғылданады, мысалға бір үлкен жарысқа баратқан кезде, балам сен, ой сен бірінші орын аласың ғой, білем ғой балам сен деймін, мысалға әдейі. Сол жаңағы немен балам кетеді, мысалға бірінші орын алып келеді, мысалға. Көрдің бе? Тамаша. Сондай нәрселерді балаға көп көңіл бөлуге тырысамын. Рахмет. Бір ауыз пікір болса. Аха, мен де айтатыным, балаға деген үлкен қолдау керек. Айтады ғой, ер азамат үш нәрсеге шағым айтпау керек. Салған үйіне, әйеліне, сосын баласына дейді. Бала өткен қаны, өзінің ұрпағы, сол үшін балаға деген үлкен сенімділігін білдірсе, бала өте тамаша азамат болып шығады. Бірақ адам, әрбір ер азамат өзінің ішкі потенциалдарын дамытып, балаға үлгі боларлықтай әке болу керек. Сол кезде ғана өткені сіздің еккен егініңіз, сіздің дәніңіз жаман болады деген ойда емеспін. Өткені сіз сол фундаментті сіз қаладыңыз ба, сіздің балаңыз өте жақсы болып шығады. Сол үшін үнемі балаға сенім білдіру керек. Сенім білдірген кезде ғана бала жарқын болашақты өседі. Бүгінгі біздің студиямызға қонақ болып келгендеріңізге, аға өзіңізге, өзіңізге де көп-көп рахмет айтамыз. Өйткені біздің маңызды мәселе бағдарламасын қаншама миллиондаған көрермендер көріп, сіздерге алғысын жолдап, осындай керемет көңіл күй сыйлағандарыңызға алғыс білдіреміз. Құрметті көрермендер, біздің бағдарламамызда өз мәресіне таяды. Шынында көптеген мәселелерге, көптеген сауалдарға жауап берілді деген ойдамыз. Ұл қызымыз елдің азаматы болып, ертеңгі болып, келешегіміз кемел болсын деген ниеттеміз. Келесі кездескенше аман сау болайық.